Мәкіне! Жамбыл ауданына қарасты Будённый ауылында жаңа футбол алаңының құрылысы аяқталып, ел игілігіне пайдалануға берілді. Спорт нысаны жасанды көгалмен көмкеріліп, айналасы қоршаумен қоршалған. Ойын алаңын асыға күткен жастар қазір аумақтың қызығын көріп, доп теуіп жүр. Мұнда балалардан бөлек әскери қызметшілер де жұмыстан кейін уақыттарын тиімді өткізе алады. Бізде бұрын болған жоқ бұл спорт кешені. Бұрында ешқандай жастарды көрмейтінбіз бұл алаңда. Бұл жерде болмайтын, ал қазір жастардың барлығы көбісі спортпен айналысқасын, осы жерде қазір барлығы жастар. Ешқайсының қолы бос емес, салауатты өмір салтын ұстанып, жастар негізінде денсаулыққа пайдалы бұл спортпен айналысқан. Жасыл алаңды мердігер Аманжолова жеке кәсіпкерлігі орнатқан. Бұл іске 13 миллион теңге бағытталыпты. Дегенмен қаражаттың 6 миллион 800-ы ғана жұмсалған, қалғаны үнемделіп қорда сақталды. Бұдан бөлек бұл елді мекенде бірнеше жыл жауыр болған күрмеулі мәселе шешімін табуда. Будённыйға кіреберіс жердегі аудандық маңызы бар 8 шақырым жолға асфальт төселді. Практически уже закончили работы. Жолды жаңарту жұмыстары аяқталуға жақын. Қазір нұр жолдары серіктестігі ой шұңқырларға тас төсеп, жол белгілерін орнатуда. Жалпы бұл шаруаға 398 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалды. Келешекте ауылішілік жолдарды да жөндеу жоспарда бар. Жобалық сметалық құжаттама дайын. Ақша бөлінсе, іске кірісеміз. Ауыл тұрғындарының айтуынша, бұрын ауданға жету үшін қаншама уақыт жоғалтқан. Қарт адамдарды ауруханаға апару да қиын болыпты. Ауылдан шығу қиын болатын, Пресновка районына баруға қиын болатын. Қазір ауылда жол бар, жақсы, осы алаң, футбол алаңы салынды. Енді қазіргі кезде осылай Қазақстанымыз дамып, спортымыз өсіп, жолдарымыз жасала берсін. У нас развивается, да, была проблема в дороге. Ауылымыз дамып келет. Бірнеше жыл бойы жол жөндеу көрмей, бейнет көретінбіз. Ауа райы бұзылса, жағдай одан әрі ушығатын. Қазір ол күндер артта қалды. Шыны керек қатты қуанып тұрмыз. Сонымен қатар бұл Будённый ауылында көше тренажерлары орнатылған. Шаруа қожалықтары демеушілік көмек көрсетіп, демалуға арналған орын қойыпты. Алтынай Қазиқан, Қазбек Архбаев, МТРК.